Кеш жарық, құрметті телекөрермендер, эфирде сазды сәлем, Бурабай өйіндері құттықтау бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды сәлем, Бурабай өйіндері». Ее ведущий я, Альмира Сатыбаева, и моя соведущая Балауса Жақсыбай. Телеканал Кокше поздравляет с днем рождения всех именинников. Желаем, чтобы ваша жизнь была полна радости, счастья, здоровья, улыбок, любви и приятных сюрпризов. Пусть удача станет спутником во всех начинаниях. И самое главное, чтобы вас окружали верные друзья и любящие родственники. Я жыл қысындай жылына бір рет келетін төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жүздеріңізден күлкі, жүректеріңізден иман, отбасыларыңыздан береке бірлік кетпесін. Тілегім көп сізге айтар тек жақсылық, жақсы тілек айтыла берер баршылық. Туған күнде шаттанып бір қуанышқа, жасап қалып жасарыңыз бір жасқа. Дей отыра мына бір әсем әуен өздеріңізге арналады. Қабыл алыңыздар. Кезкенім есімде, кербез басып жай ғана, жүмейдіңді сәл ғана, сағыныштың әнім бүгін кешілікте. Сезімді бағала, аруым айдай көрікті. Басқа жанды таңдама, өзіңе ғана серіпті. Сағындым сені. Сезімді жанымда
Поздравляю всех, у кого сегодня на свет появился маленький ребенок. Пусть ваш малыш будет здоров, счастлив и жизнерадостен. Пусть его жизненный путь будет светлым и добрым. Желаем обрести настоящий смысл жизни с рождением вашего малыша. Полуса, интересно, сколько сегодня детишек появилось на свет? Альмира, ол сұрақтың жауабын әдеттегідей облыстық перинаталдық орталықтың мамандарынан сұрап көрейік. Кеш жарық Әсел Асылбек қызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 10 сәби дүниеге келді. 6 ұл бала, 4 қыз бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Маңдайы жарқыраған ұл қыз болып ер жетіп, келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, бейіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Аселя Салбековна, спасибо вам за самую свежую информацию. Знак благодарности мы хотим посвятить тем, кто в этот день стал мамой. Құрметті көрермен қауым, тағы да естеріңізге сала кетейік. Жақындарымызға деген жылы лебіздеріңізді Сазды Сәлем, Бұрап әуендері бағдарламасы арқылы жолдай аласыздар. Біздің мекен жайымыз Куйбышев көшесі 19-ші үй.
Дорогие телезрители, у вас есть прекрасная возможность поздравить своих коллег, друзей, родных и близких вам людей. Ну а мы, в свою очередь, поможем вам украсить столь важный день в жизни именинника. Халықта ер жігіт ел үшін туады, ел үшін өледі деген дана сөз бар. Арасында да от пен оқтың арасында. Қасық қандары қалғанша бостандық үшін күресіп. Осындай бейбіт өмір сыйлап, болашаққа аманат етіп қалдырған ата-бабаларымызға мың алғыс. Физическая выносливость, дисциплинированность, организованность и оперативность – это далеко не полный список требований, которые характеризуют военнослужащих. Самообладание, выдержка и смелость – вот главные качества защитников Отечества. Келесі кезекті Көкшетау қаласының 55-10 әскери бөлімінің сарбаздарына береміз. Сазды сәлем, Орабай әндері құттықтау бағдарламасын пайдалана отырып, өзінің ата-аналарына, туған-туыстары мен жора жолдастарына жалынды сәлемдерін жолдайды. Мы держим постоянную связь с военнослужащими в воинской части 55-10. Они прибыли с разных уголков Казахстана, где-то их ждут родные и близкие. Именно для них солдаты шлют видео приветы. Мен қатарда жауынгер Ботахан Сырым Жангелдіұлы, Көкшетау қаласы 55-10 әскери бөлімде қызметімді атқара отырып, Ақтөбе облысы Алға ауданында отбасыма сәлемімді жолдаймын. Дәл осындай рухты сарбаздарымыздың жылы лебізіне ортақтаса отырып, сарбаздардың туған-туыстарына мына бір сазды әуенді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Жолдаздай жарық жанамын, жаным, сен болсаң мәңгім.
Сазды сәлем Бурабай өйендері бағдарламасы туған туыстар мен ет жақындарының ізгі тілектерін жеткізуге әрқашанда дайын. Сондықтан да отбасыларыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар. Амандықта келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Вот и подошла к концу наша музыкально-поздравительная программа «Сазды сәлем Бурабай өйендері». Мы еще раз поздравляем от всей души всех именинников. Пусть будет больше поводов для улыбок и радости. Мы напоминаем, что через нашу программу вы можете выразить слова благодарности, поздравить родных и близких. Наш адрес: город Кокшетау, улица Куйбышева, 19. Мы с вами не прощаемся, а говорим до новых встреч в эфире.